Алматы мен Алакөлдің арасын енді ұшақ та жалғайды. Ұшарал әуежайына Алматыдан бет алған алғашқы ұшақ қонды. Жергілікті атқамінерлер жолаушыларды құдды құда күткендей құрт май гүлмен қарсы алды. Бірақ бұл дайындықтары тек камера үшін болғандай. Түсірілім аяқталғанша тіптен адамдар таситын таксилерге дейін тайып тұрған. Толығырақ Алакөлден Алакөлге барып қайтқан әріптесім Асқарбек Қазанғаптар қатысын. Алматыдан Шаралға ұшқалы тұрған алғашқы рейсін алғашқы жолаушысымыз. Енді Алакөлге барам деген ағайынға бұрынғыдай сағатта жол азабын тартпаса болады. Бар жоғы бір сағаттың төңірегінде Алакөлге жетеді. Билет құны да қатты қымбат емес. Бар жоғы 10 мың теңге. Алғашқы рейсте адам аз болды. Ұшақ негізі 50 адамға шақталған. Шағым болғандықтан ұшқалақ па әуеде шайқағаны жүректі шайылтады екен. Құрт, ірімшік, бауырсақ. Аудан әкімі бастаған топ алғашқы ұшақ жолаушыларын құдды шетелден құдасы келгенде құшағын жайып, гүлін беріп, барсан салтанатымен қарсы алды. Туристердің басым бөлігі келетін Алматы мен әуе байланысы орнаған соң, Алакөлде туризм алға басады деп мәз. Былтырғы жылы Шарал Астана, Шарал Талдықорған әуе қатынастары болған. Ол кездерде мына біздің ауданның тұрғындары, келіп атқан туристер осы қызметті өте бір жақсы жоғары бағалаған болатын. Алматыдан Шаралға енді аптаның 5 күні ұшақ қатынайды. Үкімет биылға бөлген 311 миллион теңге субсидияның септігімен билет құны 10 мың теңгеге тұрақтаған. Жалпы соңғы 3 жылдың ішінде Алакөлде демалушылардың саны 150 мыңнан 700 мыңға дейін көбейген. Алматыдан түстен кейін ұшады, бізден кешкісін 16-18-ден ұшып кетеді, бір сағат 10 минутта уақыты. Осы жаз көбейді деген ойдамыз жалпы. Жақсы басталған салтанатты шараның орта тұсына келгенде әкім кетті, концерт біттінің кері келді. Жолаушыларды тасуға әкімдік бөлген арнайы микроавтобустар камераға түстік болды дегеніме бірде-біреуі қалмай тайып тұрған. Ерден туристер де әуежайда такси таппай далада қалмаса болғаны. Асқарбек Қазанғап, Мұрат Шынасылов, КТК, Алматы облысы.